аға анда деген жаңағы комментарийде жазып жатыр, звондап та жатыр счет туралы. Негізі счет ашып қойсақ дұрыс болар. Жаңағы сіздің счетыңыздың несін счетымның жерге жазып қояйын. Егер де адамдар сізді шақыратын болса бір қалаға я бір жаққа, сол счетының ақшасын жіберсін, сізді жолын түлетіп барып үйретіп келесіз. Мүмкін бір тазартып келесіз бе, қамшы ұстатып үйретіп келесіз. Сондықтан құрметті көрермендер, осы счет егер де кейбіреулер звондап айтады, мен ағаға деген сотовыйына жаңағы единица салып жіберейін садақа ретінде дейді де. Сондықтан лучше счетына единица салмай, осы счетқа жаңағы ақшаларын жіберіп, егер де керек болса, сосын ағаны өзіңізге шақыртып алуға болады. Егер де сырқақ белгісін қойдыруда ретінде бір садақа рет беретін болсаңыз, осы счетқа жіберуге болады. Енді менің пікірім мынандай, дұрыс, енді бұл айналайын Айболат, бұл да бір жақсылық, бір несі ғой, енді қаражатсыз ештеңе бітпейді. Бірақ та енді мұндай жағдайда бар, мысалы мен жеке өміріме осындай, неге мен негізі садақа алушымын, сондықтан садақа алушы ешқашан да бай болуға болмайды да. Бұл бір заңдылық. Өйткені тұрадыңыз енді мына артық дүние жинау байлық деген қандай, енді ол дұрыс қой, заманға сай өмір сүру керек. Бірақ артық жинау деген, мен бір көлік мінсем бір неге ондай ойдың бәрін алып тастау керек, ондай болмау керек. Мінекі өйтсе ондай жағдайда сен дұған қабыл болмайды. Екіншіден мынандай, қазіргі жағдайда осы мына үлкен бір арпалыс кезең болып жатыр, ненің қайда екенін білмей жатыр. Біз осы мен ел билікті де адастырып жатқан осы білімді қоғам айналып келгенде біздер адастырып отырмыз. Біздердің қажетімізге қарай ел билік жұмыс істеп отыр. Оны кемтіна ел билік ойдан шығарып жатыр деуге болмайды. Біздің қажеттілігімізді, мұқтаждығымызды, халықтың сұранысын қамтамасыз етіп отыр ғой ел билеушілер. Сондықтан қазіргі мінекей кер бабадан қалған кітап бар деп отырсыз, мынау Петербургте деп айтып келді, Стамбулда деп. Мысалы сол кер бабаның таңбасын ертең Рону жазбасы Орхейнес ортасынан пайда болған отырғанда кітапхана табылады. Сонда не бетімізді айтамыз? Сол кезде біздің осы мына кирилица деген біздің таңбамыз екені ашылады. Соны қазір осыны халықты арандатпай, соның неге кітабын таппаймыз? Бұл бір. Екіншіден қазіргі барлық жерлерге мына шындықтың ақпарат керек, Құранның үнін ашу керек. Құранның үнін ашу үшін қазір бізге мына аққу сұңқарлар дайындау керек, ордалардың тәртібін дұрыстау керек. Орыслардың қандай үлгісін, аққу деген сұңқар деген қандай болады деген, жалпы дін адам қандай болатын үлгісін қалыптастыру керек. Сол шындықпен келген үнменен, халыққа жеткен үнменен алланың хикметі басталады, ауа райымыз өзгереді, жердің неше түрлі қазыналары пайда бола бастайды. Бірақ ол үшін енді не істеу керек? Мысалы әр қалада мен ойлаймын сонда ашу керек ол үшін сондай, бірақ оған мына өзінің жалға беретін ақшасының өзі, қазір аққусұңқарлар ол өздері таба алмайды жиналғанмен де. Сондықтан мысалы бір 10 қаладан ашатын болса 100 мыңнан 1 миллион ақша кереді екен айына. Міне 10 қаладан біз соның қазын қағу үшін. Сонан кейін енді жарайды, ол бір жағы. Екіншіден енді қазіргі мынау ел билеушілер, бүкіл осы ізденіп жатқан қауымдар алды да мына 500 әулиенің басын белгіледі, енді соған сырттан шақырамыз, соған неше түрлі нелер жаса, ол да дұрыс нәрсе ғой, енді жаман деуге. Бірақ жерден алла тағаланың рұқсатымен, хикметімен өзінің кезек кезек күтіп тұрған әулиелер бар, жоғалып кеткен бұрын батырлардың бабаларымыз басы бар, ол жерден нұр шығады. Солардың бәрін әр қала, әр ауылдың маңын тауып солардың орнына қою керек. Кешегі бұрын кейкі батырдың өзі әлі зираты белгісіз басын жерлеп қойды, ал одан нұр шықпайды енді. Сол сияқты Абылай хан атамыз басы мына Астанадан тұрып, мына Отырар кітапханасына дейін Шыңғыс хан бабамыз басын неге біз енді маңғұл деп таласа беруіміз керек? Неге біз басын көтермейміз? Осылардың бәріне не керек? Осылардың бәрін ұйымдастыру үшін қаражат міндетті түрде керек. Міне халықтың осы өзінің әрқайсысы бір 10 теңгеден салса да, осы біз алланың хикметін енді шынымен айтып сөйлеп болдық та, мақтанып болдық. Мені біз енді іс жүзінде көрсетуіміз керек. Сол сияқты енді қазір мен қолым байланып отыр, егер де әруақтардан осы құдайдан сұрап, қазір ертең су тасқыны болады, қай жерде өте қауіпті, мысалы сол жерге барып мен неге ірі қара шалдырып сол жердің ауылдың несін құтқарып неге ауылға көрсеттім? Міне құдайдың барлығын неге дәлелдемейміз? Бірақ оған да қаражат мен кімнен сұраймын қазір? Ол ауылға барып сендер соны сене қоя ма? Бір халыққа сендіру үшін осындай амал керек әуелі. Амалды осындай бір шамалы бір 10 шақты адам жиналып алып осыны дәлелдеуіміз керек біз. Сол сияқты қазір мына ғиса пайғамбардың басын көтеру керек. Ғиса пайғамбардың басын егер де біз тіптен оған сенбей ақ қойсын, ешкім сенбей ақ қойсын, құдай өзі сендіреді да, халық мына шетелдерден ағылып келетін болады. Осыны рұқсатын алса оны құдай өзі хабар береді да, ағылып келеді ғой аға, бірақ деген жаңағы соған дайындау керек, бүлдіреді ғой. Жоқ, бір хабардан бір не көрдім, тақырып көрдім, жаңағы әуелі жерде жаңағы туристерді апарып жүр екен,
жана хабардын жана жүргүзүүчүсү кыз бала шортымен уруп жүр ан жерде. Энди ал деген көзү түшүнбөгөн нени өзгөгө калай түшүндүрөт? Энди бул деген эмне? Бунун айналып келгенде казыр осунун баары мына динчилер биздин имамдарыбызды айтып атыр. Ким болсо шалбар кийүүгө болмайтын, бунун кезинен бери менде 10-15 жылдан бери айтып келе жатам, ар убакыттын тапшырмасын берип, кандай жаза беретин. Энди мына жаза башталды. Буну биз казыр айткан мен ана кыз эн шорт кийме деген мен баары киет. Ол енді не басталады енді? Құдайдың лағынеті басталады. Мінекей. Осы соны тек бізірақ мен міне көрдің бана шалбар кигенден анау қандай мүгедек болды. Міне осыны көрсетуіміз керек халыққа мінекей. Көрсін, қорқсын. Болмаса қорықпайды енді. Айтылып жатыр ғой, әулиенің басына барғанда тұқыммен құрылсыңдар деп жатыр. Жаңағы әулиелердің атыр кет дейді ғой. Сен біз қалай болса дәресіз болғанның өзінде, еркектердің жарамбас барғанның өзінде де содан зиян шегеді. Міне сол үкім енді басталды. 30 әулиенің басында осындай шақ түседі деп отыр. 30 әулиенің басына барып, талайлар өзі жынданып кететін болады. Талайлар өзіне барып, кәдімгі осындай қалай болса солай барып, жаңағы тәртіппен бармаса. Тәртіппен бармаса, сонан мына көлік апатқа ұшырайтын болады, өліп кететін болады. Халық дегенді Құдайдың өзі осылай қорқытады. Міне қазір турист әкелеміз дейді, сол туристтеріңді қайтып келмейтін ғой жібереді Құдай міне. Өйткені қотыр шығып кетуі мүмкін үстеріне. Неше түрлі нәрсе болуы мүмкін. Міне шақ түседі деген Алланың үкімі түсті. Бірақ енді биліктің құлағына алтын сырға ма? Жоқ, енді осыны қазір ал енді міне бір қазақтың қазіргі көбісі осы жындымызда біз де айтады, ал соны көрсетші дейді, маған дәлелдесін дейді да, болсын соны көремін дейді. Ал онан кейін не пайда сенің оны жоғалып кеткеннен кейін? Не пайда саған сонда қиямет түскеннен кейін басыңа? Сонан қандай пайда? Мүмкін сенің жарыңды алатын шығар, мүмкін балаңды алатын шығар Құдай. Құдайды тексеремін деп өзің бүкіл ғұмырыңды құртқан не пайда? Сондықтан ағайын шамалда болса бір неге көрейік, біз иманға келейік. Құдай тексерудің қажеті жоқ. Тексеріп төсек адамзат болған, талай бүкіл қалалар құрып кеткен, талай жер бетінен жойылып кеткен, сол Құдайды осындай тексереміз деп. Біз енді қазір қазақ халқы осыны әлемге үлгі болатын, өзіміздің кегімізді көрсететін уақыт жетті қазір. Осыған енді жаңа алдында айтып кеткендей, біздің кемпірлеріміз, мына үлкендеріміз кәдімгі неге мынандай, неге маған осынды көрсетпейді дегенше, соны әрқайсысы өзінен бастаса екен да. Мына сенған тіптен ордаға баруға ақ құрсын қардан сұраудың да қажеті жоқ та үлкен кісілерге. Жасы 50-ден 60-қа келген тіптен Құдайдың өзінен сұрауға болады да. Мінекей масхабымыз бар, қалай дін намазды оқу керек, басқамыз бар, бүкіл шариғат білімнің барлық түрі бар, тарихатымыз бар, бірақ не нәрсе жоқ. Бізде мына әр жеке жеке аян көру деген, өзі Құдайдан сұрау деген жол жоқ болу деген жоқ. Міне осы жоқ. Біз осыны үйретуіміз керек та, сонан кейін сен қалымен жүресің, масхаппен жүресің ба, басқамен жүресің ба, енді соны айырбағын түсіндірсін да оны. Жүргізбей ма, жүргізбей ма? Жақсы, сау болыңыз, келесі кездескенше. Дегендей, аман есен болайық, енді алдымызда мынау үлкен бір сынақтар тұр, үлкен бір дауыл келеді. Қаншама халық соған бір қиналатын түрі бар, сонымен бір мына сұхбаты көп болады. Соларын енді халыққа айтатынымыз, қазір енді оны бір адамның тек қана менің қолымнан келетін нәрсе емес. Оны ел биліктің қанша қаражат шығарымен ел биліктің тоқтататын нәрсе емес. Құдай оны сынақ салатын болса, бүкіл бәріміз жабылып болып, оның жолын жатқанмен ол болатын зат болады да. Сондықтан ағайын туған бірінші болсын бәрін, біз енді еліміздің бірлігін, еліміздің татулығын, осында енді мейлі қандаймыз кәпір болсын, басқа болсын, айнақтың өзіміздің ағайынымыз ғой, солардың амандығын тілеу үшін біз осы бір иманға келейік бәріміз. Бірге Құдайдан сұрайық, тасаттық сұрайық, құрбандық жалайық, бұрынғы ата бабаның дәстүрімен қалай да осы өз ағайын туғандарымыз осы қанша да болсын көп шығынданбайтын, көп азаптанбайтын жағын ойлайық. Әмин. Аман болайық.